ақшта 6 жылға сотталған Диас Қадырбаев тергеуге бөгет жасап, Сарнаевтың күдікті екенін біле тұра полицияға хабарласпағаны үшін кешірім сұрады. Сонымен қатар отандасымыз осы әрекет үшін өкінетінін мәлімдеді. Ал әкесі Мұрат Қадырбаев Диас үшін бүкіл отбасымызбен жауаптымыз дейді. Әкесінің тағы бір сөзіне қарағанда, Бостандағы жарылыстардан кейінгі күндер оның ұлын есейтіп жіберді. Диас Қадырбаев пен Азамат Тажаяқов Сарнаевтың пиротехника салынған рюкзагы мен ноутбугын қоқысқа лақтырған үшін айыпты деп танылған еді. Тажаяқов пен Сарнаевтың үшінші досы Рабел Филипповқа қатысты үкім жұма күні шығуы керек. Естеріңізге сала өтейін, 2013 жылы сәуірде Бостон марафонында 2-1 жарылыс болып, 3 адам қаза тауып, 264-і жараланды. Сол теракт үшін Джохар Сарнаев жақында өлім жазасына кесілгені белгілі. Біз Диас пен оның туған туыстарының атынан барлық құрбандардың отбасыларына көңіл айтамыз. Сарнаевтардың бірі өлді, екіншісі ең ауыр жаза күтіп отыр. Бүгін қоғамымыз әділ шешім шыққанын естіп, оны шын сезінді деп ойлаймын. Ал менің клиентімнің болған оқиғадан түңіліп отырғанына күмәнім жоқ.